Ассаламу алейкум. Еліміздің бастарынастың тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақтыбекұлы. Жаңа оқу жылынан бастап, ел бойынша 500 сыныпта ағылшын тілінде сабақ жүргізіледі. Сынақ ретінде. Оған сол сыныптардың оқушылары да, ата-аналары да келісімдерін берген. Бүгін үкіметте өткен баспасөз мәслихатында сала басшысы Ерлан Сағадиев осындай жаңалықпен бөлісті. Министр жыл бойы тың тәжірибені бақылаймыз, кейін нәтижелерін талдап саралаған соң үш тілде оқытудың нақты кестесін түземіз дейді. Биыл мектеп мұғалімдеріне жаппай ағылшын тілін үйрету шаралары басталады. Қазірдің өзінде 4000 ұстаз арнайы курстарды бастап кетті. Қыркүйекте оларға тағы 8000 мұғалім қосылады. Жалпы қазақстандық оқушылардың 90% қазір қазақ тілінде білім алады. Аса назар аударатын проблеманың бірі, мына 500 мыңға жуық орыс мектептерінде оқитын балалар қазақ тілінде сөйлемейді. 11 жыл оқыса да бәріміз түсінеміз, әдістеме нашар, дұрыс емес, жаңа әдістеме дайын. Биыл оны эксперимент ретінде мектептерге береміз. Бізге 1000-ден астам мектеп жаңа әдістемеге жазылған. Ұлт жоспарында айқындалған тағы бір міндет бар. 12 жылдық білім беруге көшу деген. Бұл жұмыстар 2019 жылға дейін аяқталады. Формуласы 0 плюс 11, яғни оқушылар 0-ші сыныптан бастап білім алады. Сосын тағы 11 сынып. Министр бұл бүлдіршіндерді 1-ші сыныпқа дайындау үшін керек дейді. Бүгінде мектеп табалдырығын аттаған балалардың 15% әріп танымайды екен. Оны толығымен іске асыру үшін 2019 жылға қойып отырмыз. Сонда 2019 жылда 1-ші сыныптың оқулықтары 2 жаққа бөлінеді. Біреуі әліппе боп нулевой класқа барады. Ана тілі ол 1-ші сыныпта сонымен қалады. Қазіргі уақытта бәрі оқулықтар дайын. Эксперимент ретінде бізде 100-150 мектептер оған қатысып, бірінші жаңа оқу жылынан бастап экспериментке кіреді. Ұлт жоспарында білім берудің модульдік жүйесіне көшу деген бөлек міндет бар. Бұл студенттердің бір емес, бір-біріне жақын, бірнеше мамандықты меңгеруіне жағдай жасау деген сөз. Осы мақсатта 10 жоғары және 10 кәсіби техникалық білім беру мекемесі іріктеліп алынған. Тізімде Ақтөбе политехникалық колледжі де бар. Онда биылғы оқу жылынан бастап, кей мамандықтар жаңа әдістеме бойынша оқытыла бастайды. Мансур Есқожин сөз алады. Еліміздегі 10 үздік оқу орнының қатарынан табылуға Ақтөбе политехникалық колледжінің жарты ғасырлық тарихы сеп болған. Материалдық техникалық базасы мығым, білікті педагогтар жетерлік. Жыл сайын нарықта тапшы бәсекеге қабілетті мамандар дайындайды. Биылдан бастап ұлт жоспарының 77-ші қадамында көрсетілген жүйені іске асыру міндет. Оның аясында білім беруді модульдік жүйемен жүргізбекші. Модульдік тәсілдеме бойынша әзірленетін біздің түлегіміз ол бірінші модульде бір біліктілік, екінші модульде екінші біліктілік, үшінші модульде ол жаңағы орта буын маманын алып шығады. Демек ол кемінде 2 жұмысшы мамандығын алып шығады. Бұл жас маманның жұмыс табу мүмкіндігі бірнеше есе артады деген сөз. Қазіргі таңда оқу ордасын тәмамдаған түлектердің 94% жұмыспен қамтамасыз етіледі. Тағы бір айта кететін жайт. Елбасының тапсырмасына сәйкес кәсіптік білім тегін беріледі. Биыл біздер 400 студент қабылдап отырмыз. Сондықтан қазір кәсіпқор холдингте 130 жаңа оқу жоспары бар. Соның ішінде біздің де колледжде өтіп жатқан жаңағы мамандықтар бар. Сол мамандықтардың бойынша біздер биыл бастап жаңа оқу жоспарынан бастаймыз. 4-5 мамандық бойынша біздер дайынбыз сол жаңа оқу жоспарына кіруге. Компьютер жүйелері мамандығын таңдаған оқушылар биылдан бастап 3 тілде білім алады. Жалпы микроэлектроника мен мобильдік құрылғыларға бағытталған топтарға 75 талапкер қабылдау жоспарланған. Бұл болашақта үдемелі индустриалды даму бағдарламасын жүзеге асыратын білікті мамандарды даярлаудың төте жолы. Бюджеттен биылға осы мамандықтар бойынша оборудованиені жабдықтау үшін 250 миллион теңге қаражат бөлінді. Бағдарламаны жүзеге асыру үшін биыл біздер 3 колледждің жанында жатақхана ашайын деп жатырмыз. Ол 2 аудандық колледждер және Ақтөбе қаласындағы колледждің жанында. Колледж кәсіпқор холдингімен келісімге келіп, жаңа жүйені 7 оқытушы меңгерген. Енді олар өңірдегі басқа білім ордаларындағы әріптестеріне біліктілік сағаттарын өткізеді. Нәтижесінде алдағы 1-2 жыл ішінде барлық оқу орындары модульдік тәсілге көшуі тиіс. Мансур Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.
Қазақстандықтардың жалақсы 25 мың теңгеден кем болмауы тиіс. Былтыр қабылданған еңбек кодексінде осындай норма бар. Құжаттың оңғыл-шұңғылына бүгін үкіметте өткен брифингте Тамара Дүйсенова тоқталды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі кодексте жұмыстан тыс уақытта және түнде жұмыс істегендерге қосымша ақша төлеу тәртібі жазылғандығын айтты. Еңбек қатынасын реттеу тетіктері көрініс тапқан. Әсіресе кәсіподақтар мен жұмыс берушілер арасында жасалатын келісімшарттарға көп көңіл бөлінген. Бұл ұлт жоспарындағы мақсат міндеттермен астасып жатқан жаңашылдықтар. Коллективті договорда қалайтын мысық, онда ол жерде жыл сайын қандай да бір көрсеткіштерге байланысы, мысалы, көмір өндірісіндегі мекемелер көбінше сол өнімнің сатылғанына қарап, егер де 5% өнім көбейетін болатын болса, онда бәленбай пайызға жаңа еңбек ақы көтерілу қажет деп жаңа договорларына келісіп жатады. Министр маусымның бірінен бастап бала тууына байланысты берілетін бір реттік жәрдемақы көлемі 20% өскендігін айтты. Еліміздегі 2 миллион зейнеткердің зейнетақысы көбейді. Ал келер жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмек, балалар жәрдемақысы мен арнаулы жәрдемақы біріктіріліп, бір әлеуметтік көмек ретінде төленеді, деді Тамара Дүйсенова. Күнкөріс деңгейін ендігі жылы біз жаңа пропорциясын өзгерткелі отырмыз. Соның нәтижесінде күнкөріс деңгейінің көлемі де өзі 16%-ға өскелі отыр. Сондықтан алатын азаматтардың алатын әлеуметтік жәрдемақысы бүгінгі 3 жәрдемақыны қосқан кездегі көлемнен 25%-ға жоғары болады. Бүгін егер де жалпы 6696 теңгенің көлемінде алып жатқан болатын болса, әр отбасындағы жан басына ендігі жылдан бастап бұл 9000-нан 12000-ға шейін отбасының табысының көлеміне қарап көтерілетін болады. Ұлт жоспарының 83-84 қадамдарында әлеуметтік саланы әлдетуге көңіл бөлінген. Әлжуаз топтарға, жағдайы нашар отбасыларға көмек беру жайы айтылған. Шығыс өңірде осы уақыттағы біраз шаруаның басы қайырылды. Соңғы 3 жылда өңірде өрлеу жобасы бойынша 5000-ға жуық отбасыға қаржылай көмек көрсетілген. Сол отбасылардың талайы қазір табысын арттырып, алды жеке кәсіптерін ашып алды. Олжас Керейхан осы өңірден. Қысқа дайындық. Енді жаңадан көшіп келдік. Руслан Нысанғалиев алыс ауылдан қалаға жақын елді мекендердің біріне көшіп келді. Қолындағы малын сатып баспана алды. Қазір ауласын реттеп, монша салып қыстың дайындығын жасап жатыр. Көп балалы отбасына мемлекеттік өрлеу жобасы бойынша 300 мың теңге көмек берілді. Ол қаржыға 3 ірі қара, 6 қой алды. Енді соған ғана қарап отыратын емес, енді осыны ары қарай көбейтетін жоспарымыз бар. Соны ары қарай Алла берсе 10 бас сиыр ұстайын ба деген ойым бар. Тәжірибе ретінде басталған жоба Шығыс Қазақстан, Жамбыл және Ақмола облыстарында іске асты. 3 жылда 107 мың адам тұрмысын түзеді. Жоба қолға алынғалы тек Шығыста атаулы әлеуметтік көмекке мұқтаждар 58%-ке, ал балалар жәрдемақысын алатын отбасылар саны 24%-ға кеміді. Бұл ұлт жоспарындағы атқарылған жұмыстардың бір парасы. Негізгі мақсаты жұмысқа жарамды жастағы азаматтарды осы жұмыссыздықтың белсенді түрлеріне тартып, ары қарай тұрақты жұмыс ұсыну осы. Мемлекет көмектесті, аз ақша төлеген жоқ. Енді барлық өз тарапынан, мемлекет тарапынан көмек көрсетіп отырмыз сондай отбасыларға. Енді ары қарай іліп алып кету енді өздерінің отбасыларының өздерінің шамадарына қарайды. Ірі кәсіпорындардағы еңбек өнімділігін арттырып, жұмысшылардың құқын қорғау талабы да күшейді. Бұл тұрғыда кәсіподақтарға ерекше жауапкершілік жүктеледі. Жаңа еңбек кодексінде кез келген мәселені 3 жақты әлеуметтік келісім шарт арқылы шешуге болады. Ол үшін жұмыс беру атқарушы билік және кәсіподақ ұйымы өзара меморандум бекітеді. Ал жұмысшылар мен жеке жасалатын келісім шарттарда әлі де нақтыланбаған тұстары бар. Мысалы, жаңағы зейнеткерлік жасқа толған адаммен жұмыс беруші келісім шарт отырып, еңбек шартын жасасқан кезде жаңағы еңбек шартын қалай бұзуға болады? Жалпы жағдайда бұзу керек пе, әлде ол зейнеткерлік жасқа болғандықтан келген уақытта бұза беру керек пе? Осындай жағдайлардың бәрін және заң нормаларында нақтылап бекітіп берген деп санаймын. Жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы жасалған шарттар құр құжат жүзінде қалмау керек. Ол үшін әрбір кәсіпорын мен мекемеде кәсіподақ құрылып, оның өкілдері еңбек заңнамасына сай жұмысшы құқығын қорғауға міндетті. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пахтин, қорытынды жаңалықтар. Премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов бүгін Орал қаласында болып, батыс қазақстандық және ақтөбелік шаруалармен кездесті. Әңгіме негізінен агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға арналған шаралар төңірегінде өрбіді. Биыл мемлекеттік бағдарлама аясында субсидияның 65 түрі қайта қаралды.
11 тиімсіз субсидия алынып тасталды, 40-ға өзгертілді. Нәтижесінде сыйыр ет өндірісімен айналысып, демеу қаржы алғандар қатары 175-тен 522-ге, сүт өндірісі бойынша 2 есе, тері өндірісіне қатысы барлары 3,16 есеге көбейген. Есесіне, батыс өңірдегі ауыл шаруашылығы кооперативтерінің жұмысы ақсап тұр. Облыста 51 кооператив құрылған, соның тек 15-і белсенді жұмыс істейді. Түсіндіру жұмыстары төмен деп айтуға болады. Бұл жұмысты біз қазір өзімізді қолымызға алып жатырмыз. Мемлекеттің тарапынан қазір кезде облысқа тиісті қаражаттар бөлінген. Қажет болса, біз өз тарапымыздан қосымша қаражат бөлуге дайынбыз. Енді қаржыландыруды айтатын болсақ, игеру жаман емес жүріп жатыр, бірақ бұл игеру болғанда енді осы ауыл шаруашылық кооперативтерімен, осы ауыл шаруашылық қолдауға және басқа несие компанияларының арасында осы жұмысты жандандыру керек. Осы батыс Қазақстан облысында егінге орақ түсті. Дихандардың алды қазар сар алтында қамбаға құйып жатыр. 73 000 гектар күздік бидайдың 10 000 гектары орылды. Орташа өнім гектарына 23 центнерден келіп отыр. Бұл соңғы 10 жылда болмаған рекордтық көрсеткіш. Ерденбек Жылқайдарұлы жалғастырады. Шыңғырлы ауданындағы жарас шаруа қожалығы 2,5 гектар жерге егін салған еді. Өткен аптада дала кемелері астықты алқаптарды оруға кірісті. Күздік бидайдың әр гектарынан 30 центнерден өнім жиналып жатыр. Агротехникалық шаралар мен табиғаттың жомарттығы мол өнімге негіз қалады, дейді диқандар. Пар жырттық, парды жаздай обработка жасадық. Сосын ектік күзде, сосын көктемде тырмаладық. Сосын барып удобрение шаштық. Жаңбыр болды күз. Соның бәрі көмек берді. Орал өңірінде егін былтырдан бастап қана бітік шықты. Ал оған дейін диқандар көп жыл қуаңшылықтан көз ашпай келгені рас. Соның салдарынан шаруалардың көпшілігі мал шаруашылығына дейін қойды. Биыл егістің жалпы аумағы 493 000 гектар болса, соның 173 000 гектары мал азықтық өсімдіктер. Былтыр мысалы 5 000 гектар жер сепсек, биыл 8 000 гектар жер мал азықтық дақылдар егіп отыр. Жігіттер өткені түсініп келатыр, екпелі шөптердің құнарлығы жоғарылығы әрі малға тиімдекен, мал қоңдылығын арттыруға тиімдекен. Облыста майлы дақылдар көлемі де артып келеді. 64 мың гектарға негізінен күнбағыс және мақсары егілген. Бұрын мемлекеттің демеу қаржысы әр гектарға төленсе, биылдан бастап алынған өнімнің тоннасына берілмек. Ол үшін өнім өңдеуші кәсіпорынға тапсырылуы тиіс. Өңірде күнбағыс майын өндіретін зауыт болғанымен мақсарыны еш жерде өңдемейді. Өз кезегінде мақсары еккен диқандар үкімет көмегінен қағыламыз ба деп қорқып отыр. Қазір түйінді мәселенің шешімі іздестірілуде. Облысымызда орналасқан жаңа теректі май өңдеу комбинаты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жалғыз зауытымыз бар. Бұл зауыт былтырғы жылы өзінің қызметі барысында мақсарыны қайта өңдеуші жаңа кәсіпорын шаруашылықтарымыздан қабылдап, ары қарай экспортқа бағыттаған болатын. Биылғы жылы зауыт осы жұмысын ары қарай жалғастырып, экспорттаумен қатар мақсарыны қайта өңдеу мүмкіндігін қарастырып отыр бүгін. Ауыл шаруашылық саласы бүгінде мемлекет тарапынан зор қолдауға ие. Өткен жылы өңірде осы саланы дамытуға 9 миллиард теңгеден астам қаржы қаралған. Бұл осыдан 4 жыл бұрынғымен салыстырғанда 3 есе артық. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Руслан Ғазизов, қорытынды жаңалықтар. Теміржол саласына қажет өнім шығаратын Эквастоз зауыттары өндірістік қуаттылығын арттырып жатыр. Мәселен, теміржол дөңгелектері мен бағыттамалық бұрғыларды шығаратын кәсіпорында өндірістік үрдістің технологиясы тұтастай жаңғыртылуда. Бұл жұмыстар 2018 жылы аяқталады. Нәтижесінде 400 жаңа жұмыс орны ашылып, өнімнің көлемі мен сапасы артады. Теміржол біліктері мен қос дөңгелектер шығаратын зауытта өндірісін кеңейтіп жатыр. 200 маманды еңбекпен қамтып отырған өндіріс ошағы жуырда толық қуатына шығады. Бұл жобалар индустрияландыру картасы шеңберінде жүзеге асырылып жатыр. Теміржол біліктері мен қос дөңгелектерден бөлек жаңа өнім шығаруды қолға алмақпыз. Атап айтқанда, отандық теміржол саласына қажет инновациялық вагондар сертификатталып жатыр. Вагондар 25 тонналық жүктілікке арналған. Құжаттар рәсімделген соң вагон құрастыра бастаймыз. Ал Қарағандыда ескі көліктерді қайта өңдейтін кәсіпорынның алғашқы кезеңі іске қосылды. Бұл тек экономикалық жағынан ғана емес, экологиялық тұрғыдан да аса тиімді жоба, дейді мамандар. Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында бой көтерген жаңа зауыттың құрылысына 3 миллиард 400 миллион теңге жұмсалған. Кәсіпорын жұмысымен Ардақ Асылханұлы танысты.
Орта Азияда теңдес жоқ екі жоба екі кезең бойынша жүзеге асырылмақ. Бүгін зауыттың алғашқы кезеңі іске қосылды. Енді еліміздің әр өңірінен жиналған көліктер мынадай қондырғыда сығымдалып, брикет жасалады. Кейін ол ұнтақталып, сұрыпталмақ. Кәсіпорын жылына 50 мың машинаны өңдей алады. Авто көліктерде негізінде қара металл шығады. Сол қара металлды осы Қарағандының өзіндегі металлургия комбинаттары сырье ретінде қабылдап алып, ақша төлеуге дайын деп есептейді. Еліміз бойынша тіркелген көліктердің жалпы саны 5 миллионға жетіпті. Өкінішке қарай соның 3-тен 1 бөлігі бүгінде әбден тозған. Былтырдан бері тұрғындар тек 30 мың көлік тапсырыпты. Бұл жаңа зауытты жарты жыл бойы шикізатпен қамтамасыз етуге жеткілікті. Көне көліктерді қабылдау әлі де жалғасып жатыр. Қазір республиканың барлық қаласында 17 бекет жұмыс істеп тұр. Егер машинаңыз толықтай комплектациясы болса, 150 мың теңге. Егер бір комплектациясы толық болмаса, 48 мың теңге. А егер сіз ақшалай алмай сертификат алам десеңіз, сертификат 350 мыңнан басталады. Жеңіл машинелерге, ал ауыр машинелерге оларға 650 мыңға дейін барады ғой деймін. Сол сертификатпен сіз жаңа машина алғанда осы баған сізге жаңағы скидка сияқты, скидка ретінде болады. Кәсіпорынның екінші кезеңі 90 айында іске қосылады. Шамамен 70 адам жұмыспен қамтылады деген жоспар бар. Ал зауыт толық өндірістік қуатына жеткен кезде көліктер 98%-ға дейін тереңдетіліп өңделмек және 4 түрлі шикізат алынатын болады. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игілік, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Румыния билігі Шығыс Еуропаның мұнай өңдеу және ритейл саласындағы ірі келісімін құптады. Қытайдың CEFC компаниясы KMG International-дың бақылау пакеті акциясын иелену жөнінде Румынияның ұлттық қауіпсіздігі жоғарғы кеңесі мен монополия қарсы комитетінің рұқсатын алды. Бұл келісім бір белдеу, бір жол халықаралық жобасы аясында стратегиялық серіктестердің мүмкіндігін молайта түсуге септігін тигізбек. 2016 жылдың 90-ында Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы Қытайдың жеке CFC компаниясына Қазақстанның KMG International кәсіпорынның ірі акция пакетін беру жөнінде уағдаласқан. Сол кезде бұған Қазақстан тіпті әлемдік нарық үшін келелі келісім деген баға берілген еді. KMG International Қазмұнайгаздың Еуропадағы аясын кеңейту үшін мызғымас әрі мықты тіреуі. Оның тобындағы активтер Орталық Азия мен Еуропа арасында байланыс орнатып отырған мұнай өңдеу зауытынан ғана тұрмайды. Сонымен қатар мұнай сақтау мен логистиканы қамтиды. KMG International-дың Еуропа үшін тартымды әрі табысты активтері Қазақстан және Румыния топ менеджментінің көп жылдық және өздіксіз еңбегінің жемісі. Бұл топ бизнес процестерді трансформациялаудың күрделі кезеңінен сүрінбей өтіп, өз кезегінде айтулы белесті еңсерді. Біз кепілді түрде мұнай жеткізіп отырамыз, ал CFC компаниясы құны 3 миллиард долларды құрайтын жобамызды кепілді түрде қаржыландырады. Осылайша, біз акциядан айтарлықтай табыс тауып, қаржыландырудың кепілдендірілген пакетіне қол жеткіземіз және жобаларымызды әрі қарай дамытамыз. Келісімге күзде толық нүкте қойылады. Тараптар әзірге бірлескен жұмыс барысын талқылауда. Қазақстандық топтың топ менеджментінің пайымынша, ғаламдық жоба оған қатысушы Қазақстан, Румыния және Қытай елдері үшін мультипликативтік әлеуметтік экономикалық тұрғыдан өте тиімді болмақ. Оңалтай Қуандық, қорытынды жаңалықтар, Румыния. Шексіген тараптарды бітімге шақырмасақ, Шам еліндегі текетірес 10-15 жылға дейін созылуы мүмкін. Астана процесі осы шиеленісті тезірек шешуге мүмкіндік береді. Бұл ресейлік сарапшылардың пікірі. Бүгін елордада Сирия мәселесіне арналған арнайы жиын өтті. Қатысушылар Астанадағы келіссөздердің мән маңызы мен мүмкіндігін жоғары бағалады. Дәстүрлі алаңдар арқылы Сирия жағдайын реттеу мүмкін болмады. Сондықтан олар бұған дейін мұндай іспен айналыспаған елге сенім білдірді. Яғни Астана процесі жаңа формат ретінде таңдалды. Себебі Женева үдерісі нәтиже бермеді. Ал Астана процесі болса, жағдайды реттеу қолдарынан келетін өкілдердің басын қосты. Астанаға көне Тараз керуені жетті. Енді 5 күн бойы елордада Экспо 2017 көрмесі аясындағы Жамбыл облысының мәдени күндері өтеді. Қала қонақтары мен тұрғындары әулиеатаның терең тарихымен танысып, концерттік бағдарламаларын тамашалайды. Әрі ұмыт болған ұлттық ойындарды еске түсіріп, әдет құрып, салт-дәстүрден сусындайды. Армысың алқалы арқа жұрты?
25 жүктелген түйе, күймелер, атқа мінген қазақ батырлар мен хандары көне тарихты көз алдыңызға елестетеді. Сән салтанаты жарасқан этнографиялық керуеннің ханшатыр маңындағы алаңға келіп жайғасуы жайдан жай емес. Жамбыл облысының шу өңірінде қазақ хандығының іргесі қаланғандығы тарихтан мәлім. Тараздан Астанаға 20 мамырда бағытталған керуеннің арқадағы ағайынға айрықша тартуы бар. Көне Тараздан 33,000 артефакт табылған. Осының бәрін өшірге алып келіп, бүкіл шетелден келіп атқандарға, Астана қаласының тұрғындарына осыны көрсетіп, бір жағынан тарихты білсін, екінші жағынан шет мемлекеттен келіп атқан туристтарымызға, Астанаға келген қонақтарға Жамбылды келіп көрсетсін деген насихатпен келіп отырмыз. Ақшаңқай кейзулер, ағылған қымыз шұбат, ұлттық киімдегі ағайын қолөнер шеберлерінің көрмесі көздің жауын алады. Өткенге шегін жасап, саяхатта жүргендей сезімге бөлейді. Жамбыл облысы өзге өңірге қарағанда жұртты өзіне қатты елеңдетті. Керуенді қарсы алып тұрып, бір шын мәнінде бір үлкен тарихи оқиғаның куәсі болғандай, үлкен бір фильм көргендей әсерді қалдық. Алдағы күндері қала тұрғындары мен қонақтары Қыжыбек саундтрегін домалағыне, ең жақсы еркек спектакльдерін Алатау фольклорлық ансамблінің концертін Досымжан Таңатаров, Қайрат Нұртас, Индира Расылхан сынды өнер жұлдыздарының әңгештерін тамашалай алады. Сонымен қатар 28-30 шілдеде Қазақстан спорт кешені аумағында Жамбыл облысының ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Гүлмайра Қуатбайқызы, Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар. Ал шілденің 21 мен 25 аралығында көрме аясында Шығыс Қазақстан облысы күндері өтті. Апта бойы Астана тұрғындары мен қонақтары шығыс қолөнершілерінің жәрмеңкесімен танысып, археологиялық көрме жәдігерлерін тамашалауға мүмкіндік алды. Облыс күндері ауқымды гала-концертпен түйінделді. Шырайлы шығыс өнерден кенде емес, өңір өнерпаздары экспо-төрінде Астана аспанын әнмен жырға бөледі. 4 театр, 2 филармония, өнер колледжі, 300 әнші актерлер мен күйшілер, бишілер бір аптаға Астанаға жиналды. Халық артисі Роза Рымбаева, жастардың сүйікті орындаушысы Али Оқапов сонымен қатар Шығыс Қазақстанның үздік шығармашылық ұжымдары кештің ажарын аша түсті. Экспо 2017 халықаралық көрмесін басталғалы бері 40 мыңға жуық шығыс қазақстандық тамашалаған. 23 шілдеге дейін облыста Экспо 2017 көрмесіне 89,700 билет сатылған. Халықаралық көрмесіне әдейі көру мақсатымен келдік. Өте жақсы көңіл күйдеміз. Бүкіл елімізді Қазақстанды әлемге паш етіп танытып жатқан халықаралық көрменің жоғары деңгейде өтіп жатқанына куәгермін. Халықаралық көрмені облыстағы 26 мың бала, оның ішінде аз қамтылған отбасылардан шыққан 15,500 бала, 905 жетім бала, 3,750 дарынды бала және 4,597 колледж студенттері тамашалайтын болады. Бұл үшін облыстық бюджеттен 419 миллион теңге қаражат бөлінген болатын. Достық Талғатұлы, Гүлжан Марқабаева, Ержан Рахменбердиев, қорытынды жаңалықтар. Экспо көрмесінде Төле, Қазбек және Әйтеке есімді үшем ерікті болып жүр. Остан 19 жыл бұрын оларға Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі есім берген екен. Қазір Кубада тұрады. Еліміздегі маңызды шарадан шет қалмау үшін елордаға арнайы келіпті. Гүлжан Марқабаева жүздесті. Үшімдердің үлкені Төле. Ол Қазбектен 5, ал Әйтекеден 15 минут бұрын жарыққа келген. Сондықтан болар ашық әрі ұйымшыл. Олар осымен 4-ші күн Экспо халықаралық көрмесінде ерікті болып істеп жүр. Кубада оқуын аяқтасымен елде болып жатқан үлкен шараға асыққан. Күннің астында келушілерге жөн сілтеу оңай шаруа емес, бірақ отанға қызмет деген ұғым бар. Экспо 2017 көрмес туралы өткен жылы естідік, тікелей қатысқымыз келді. Астанаға келген сәтте еріктілердің бос орны бар екенін естідік. Бірден жұмысқа тұрдық. Бәрі тамаша, ұнап жатыр. Ең бастысы архитектура сонада. Өткен жылы келгенде экспо салынып жатқан еді. Мұндай болады деп ойламадық. Бұл видео хабар арнасының алтын орында сақтаулы тұр. 1998 жылдың 17 қыркүйегінде дүниеге келген үшемдер Тілегеновтер отбасы үшін ғана емес, тұтас ел үшін үлкен қуаныш сыйлаған. Тәуелсіз Қазақстанның алғашқы үшемдеріне Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі есім берген еді.
Біз өз есімдерімізді мақтан етеміз. Бізге осындай терең мағыналы есім берген президентке алғысымыз шексіз. Әрине, атақты үш биге ұқсап баққымыз келеді. Ең бастысы, бізде адамдарға, туған елге көмектесу, үлесімізді қосу деген ниет бар. Үшемішке толғанда олардың әкесі дипломат Исраил Тілеген жұмыс бабымен Алматыдан Лондонға қоныс аударған. Содан бері жеткіншектердің өмірі жат жерде өтіп жатыр. Қазір Куба аралында тұратын үшемдер Гавана қаласында биыл мектепті аяқтады. Почти все вот кубинцы, которые спрашивали. Кубада жүргенде қайдансыңдар деп сұрағанда Қазақстаннан деп жауап береміз. Сонда олар бірден жұдырықтарын көрсетеді. Яғни олар Қазақстанды бокстың отаны деп таниды. Головкинді біледі. Төле Қазбек және Айтеке Голландия мен Канаданың жоғары оқу орындарына түсті. Төле халықаралық бизнес, Қазбек заң, ал Айтеке Канаданың Монреаль қаласында компьютерлік бағдарламасы бойынша білім алмақ. Айтпақшы, бұл үшеу болашақ тағдырларын тек қана Астанамен байланыстырады. Гүлжан Марқабаева, Қанат Әбілдин, қорытынды жаңалықтар. Таразда алып нәресте өмірге келді. Қыз баланың салмағы 6 келі 265 грамм, бойы 67 сантиметр. 29 жастағы ғана баланы операциясыз өз күшімен босанған. Сәбидің жағдайы жақсы. Жалпы өңірде жыл басынан бері 11862 нәресте дүниеге келген. Бала өлімі 19%-ға төмендеп, ана өлімі мүлдем тіркелмеген. Анамнезінде тек қана бұл кісі ірі босанады. Алдыңғы екі баласында ірі салмақтармен босанған. 4 кило, 4 кило 500. Экологиялық әсерлер жалып келу мүмкін, және тағы да болса сахарный диабет, әйелдегер эндокринді аурулар болса, тоже ірі нәрестемен босануы мүмкін. Бірақ қазіргі таңда жағдайы жақсы, қорқатын еш нәрсесі жоқ, анализдердің бәрі қалыпты. Петропавл дәрігерлері жүрегінің ырғағы бұзылған науқастарға операция жасай бастады. Бұған дейін елордалық әріптестеріне жіберетін. Арнайы жабдықтар да жоқ еді. Биыл жергілікті бюджеттен арнайы қаражат бөлініп, облыстық кардиологиялық орталыққа соңғы үлгідегі электрофизиологиялық аппарат сатып алынды. Бұл емдеу мекемесінде Мақсат Құдратуллаев есімді дәрігер жұмыс істейді. Өткен жылы ол Қазақстанның үздік интервенциялық кардиолог атанған. Ал бүгін тілшіміз әзірлеген сюжеттің басты кейіпкері. Леди Семеновна, как настроение? Нормально? Аллергии нет на лекарства? Кардиологиялық орталықтың бөлімше меңгерушісі Мақсат Құдратуллаев жүздеген жүректі емдеп, адамдардың алғысын алған ақ халатты абзалжан. Бүгін ол тағы бір науқасқа операция жасады. Бұл мамандық Мақсаттың жүрек қалауы. Мен мектепте 4-ші кластан бастап дәрігер болам деп армандаған бала болдым. Өзімнің отдельно дипломатым болатын, соның ішінде йод, зеленка, мақта, бинт, шауру, басаурын дәрілер жататын, сол көрші қолаң ағайын тұсқан біреуінің жаңағы бір жер жарақатталып, бірдеңе жасап атса, келіп соларды жаңағы обработка жасап, сол кезден хирург болам деп арманда өскен баламыз. Мақсат Құдратуллаев аймақтағы алғашқы кардиолог дәрігерлердің бірі. Ол мемлекеттік бағдарлама бойынша Еуропа елдерінде оқып, осында орналасты. Емдеу мекемесінде жүрек-қан тамыры ауруларына операция жасалады. Енді соғу ырғағы бұзылған науқастарға да көмек көрсетіледі. Жоғарғы технологияны пайдаланып жатырмыз. Жергілікті бюджеттен 170 миллион теңгеге электрофизиологиялық аппарат алдық. Ол ана жүректің ырғағы төмендегенде, я болмаса қатты соққан кездерде, біз ауруларды кейде ондай операцияға бұрын Астананың кардиохирургиялық центріне жіберетінбіз. Енді ондай операцияны өзімізде жасаймыз. Емдеу мекемесі 2009 жылы ашылды. Содан бері орталықта 2000-нан астам адамның жүрегіне операция жасалды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар Петропавлдан. Өзге өңірлерден аз кем ақпар. Сыр өңірінде цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша электрондық қызмет түрлерін қолданушылар саны артқан. Өткен жылмен салыстырғанда 41%-ға. Биылғы 6 айда 2 миллионға жуық қызмет көрсетілген. Дені салық төлеу, дәрігер қабылдауына жазылу және балабақша кезегіне тұру секілді қызметтер. Талдықорғанда нұрлы жер бағдарламасы бойынша жекеменшік тұрғын үйлер салына бастайды. Алғашқы 48 үй алдағы күзде тұрғызылады. Бағдарламаның бірінші кезеңінде 606 коттедж салу жоспарланған. Бұл үшін 105 гектар жер бөлінді. Баспананың шаршы метрі 120 мың теңгеден аспайды. Қазірдің өзінде жеке тұрғын үй салу мақсатында жер телімін алуға 27 мың адам кезекте тұр.
Бұл Петропавлда мәдениет және демалыс саябағы қайта жаңғыртылады. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 300 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Қазір жөндеу жұмыстары басталды. Мұнда жалпы ұзындығы 2,5 шақырым болатын велодром салу жоспарланған. 2000-нан астам көшет егіледі. Жарық шамдары толығымен жаңасына ауыстырылады. Елімізде шілде айынан бастап сексеуілді сатуға заңмен тыйым салынды. Бұған дейін осы отын түрінің өздігінен өсіп жетілу көрсеткіші төмендеп кеткендіктен оны жаппай бұтап кесуге мораторий жарияланған. Бірақ жағдай оңалған жоқ. Жанармай бекеттерінде сексеуіл емін-еркін сатылып келді. Шымкентте бас қосқан табиғат сақшылары өсімдіктер мен жануарларды қорғау туралы құжатқа енгізілген осындай жаңа өзгерістермен кеңінен танысты. Алдағы күзде заңға тағы бірқатар толықтырулар енгізілмек. Ақтөбе облысының Ойыл ауданында 300 тонна бал жиналды. Бұрын өңірде болмаған жаңа кәсіпті жергілікті тұрғын Ғали Марданбек Есенаманов қолға алған. Өткен жылы даму қорынан 4,5 миллион теңге несие рәсімдеп 56 омарта сатып алыпты. Күзге дейін 1000 тонна өнім жинап сауда шығарған. Биыл да жаздың соңына дейін осынша өнім жинамақ. Ұлт жоспарындағы тағы бар басым бағыттың бірі отандық туризмді дамыту. Құжат аясында өңірлерде мәдени туристік кластерлер құру көзделіп отыр. Британиялық сарапшылар бұл батыл бастама дегенді айтады. Бірсыпыралармен осы елдегі тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сұхбаттасты. Пол Далквист ұлы дала елін еуропалықтардан алғашқылардың бірі болып зерттеп, тарих үшін өлшеусіз байлық қалдырған британиялық саяхатшы Томас Аткинсонның ұрпағы. Жуырда ағылшын ақсақалы өз отбасымен бірге ата-бабасының ізімен Алматы облысында болып қайтты. Сапар барысында олар ауыл тұрғындарының зор құрметіне бөленіп, ұлттық тағамдардан дәм татты. Қазақ халқының салт-дәстүрлеріне қанықты. Тарихи орындар мен ұлттық саябағы көп, табиғаты ғажайып өңірімен жете танысты. Қазақстан ұлан байтақ мекен. Біз тек кішкене ғана бөлігін көре алдық. Тау мен шөлдерінде болдық, қалаға бардық. Ал қазір бұлақтың жанында тұрып, суынан дәм татып жатырмыз. Ал бұл кейіпкеріміздің отаны Ұлыбритания. Тұманды Альбионда бұл индустрия әбден жолға қойылған. Ұлыбритания шынымен де туризмнің орталығы саналады. Көрнекі орындар көп монархиялық Англия, тамаша табиғаты бар Шотландия, орта ғасырлық қорғандарымен көз тартатын Уэльс және жанға жайлы ауылдарымен ерекшеленетін солтүстік Ирландия саяхатшыларды әрдайым қызықтырумен келеді. Британиялық сарапшылар Қазақстанның туристік саласының да болашағы зор екендігіне сенімді. Ұлт жоспарында көрсетілген туризмді дамыту саясаты өте құптарлық дейді осы саланың маманы Джордж Смит. Географиялық жағынан Қазақстанды тұтас қамтитын қажетті инфрақұрылымы бар. 6 өңірлік мәдени туристік кластер құру арқылы зор жетістіктерге жетуге болады дейді ол. Қазақстанның барлық жерінде табиғи қорық, саябақ, тарихи орындар бар. Осының бәрін туристерге көрсету керек. Парктер экотуризмнің ерекше үлгісі. Сондықтан Біріккен Ұлттар ұйымы мен дүниежүзілік туризм өкілдері мұндай жерлерге қолдау көрсетіп отыр. Бұдан бөлек Қазақстанда туризмнің түр-түрін дамытуға болады. Саятшылық құрып, жер-жерді аралауға, мәдениетін көріп, танымын кеңейтуге мүмкіндік бар. Жанға дауа, дертке шипа болатын қасиетті орындар да аз емес. Спорттық туризм де дамып келеді. Алайда Қазақстан үшін туризмнің жаңа түрлерін дамыту үшін алдағы 5 жылда біраз тер төгу керек дейді сарапшы. Сонда ғана мемлекет қазынасына қаржы тарту мүмкін болмақ. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы қорытынды жаңалықтар үшін. Оралда 12 күндік үзілістен кейін тұрғын үйлерге қайтадан ыстық су беріле бастады. Шілденің 15-інде Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы жылу орталығына газ жеткізуді тоқтатқан еді. Себеп біреу, жайық жылу қуат мекемесі көгілдір отын үшін 220 миллион теңге берешек болған. Ал бұл мекеменің алдындағы тұтынушылардың қарызы 550 миллион теңгеге жеткен. Күні бүгін жайық жылу қуат мекемесі өз қарызының 120 миллион теңгесін өтеді. Оның 70 миллион теңгесін болашақта арзандатылған электр қуатын жеткізу шартымен Батыс су арнасы серіктестігінен алған. 50 миллион теңгесін тұрғындардан жинапты. Алдағы 3 күнде Қазақстанның солтүстік, батыс, оңтүстік және шығыс аймақтарында аптап ыстық болады. Бұл Иран аумағынан ауған құрғақ желімен байланысты. Ауа температурасы күндіз плюс 33-39, кей жерлерде тіпті 45 градусқа дейін жоғарылауы ықтимал. Бірақ ауық-ауық аспанда бұлт торлап, өткінші жаңбыр жауы мүмкін. Мұндай құбылыс негізінен солтүстік, орталық және шығыс Қазақстанда болады деп болжануда. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.